Көз мезгілінің екінші айы қаңыр мінезін көрсетпек. Синоптиктердің айтуынша, бірінші 10 күндіктің ортасында ауа температурасы түнде 3-8, ал кей жерлерде минусқа дейін төмендемек. Күнді сынап бағанасы плюс 15-20 градусты көрсетеді. Қазанның 10-ына қарай күн кәдімгідей суытады. Екінші 10 күндікте ауа температурасы плюс 5-10 градус шамасында болады. Қазанның үшінші 10 күндігінде ауа температурасы түнде минус 15, күндіз минус 12 дейін төмендейді. Кей жерлерде жауын шашын түсіп, көлемі нормадан көп болады, дейді синоптиктер. Үшінші 10 күндіктің басында ауа температурасы түнде 0-5 градус аяз, күндіз 0-5 градус жылы болады. 10 күндіктің ортасында ауа температурасы түнде 0-5 градус жылыға, күндіз 5-10 градус жылыға дейін жоғарылауы деп күтіледі. Бұл айды тіпті боз қырау деп те атайды. Дәл осы мезгілде құстар жылы жаққа ұшады, күн салқын тартып, жерге боз қырау түсет. Мамандардың айтуынша, қараша айына жақындай бергенде жер көктайғақ болады. Сондай-ақ айдың соңында қар жауады деп болжануда. Тарихқа тоқтала кетсек, 1940 жылы 31 қазанда ауа температурасы минус 25-6 градус болыпты. Ал осыдан 5 жыл бұрын дәл осы айда сынап бағанасы 26 градус жылыны көрсеткен екен. Гүлден Сембаева, Шерния Зиманов, МТРК.